Сәлем қыздар, бүгін біз сіздермен осындай плеттің тоқылу жолын үйренетін боламыз. Ешқандай крючокты қажет етпейді, жіптің өзімен осындай плетті тоқитын боламыз. Менімен бірге болыңыздар, видеоға лайк басып, комментарий жазыңыздар. Қыздар, біз осындай Ализе Пуфи деген жіпті қолданатын боламыз, және мына схема бойынша тоқимыз. Ең алдымен біз қазір осыдан дайын налар, сақиналар осыдан 20-сын аламыз. 4-теу, 5-теу, 6-теу, 7-теу, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Міне осылай 20-сын аламыз. Жіптің ұзын жағын, ұзын жағы әрқашанда жоғарыда болады. Біз осылай тоқимыз. Яғни біз қазір столбиктер жасайтын боламыз. Кішкентай столбиктер жасаймыз. Ең бірінші біз осындай жіптің ажағындағы 21-ші сақинамен астындағы 20-сыншы сақинаны осылай қосып бір столбик жасайтын боламыз. Міне, бірінші столбигіміз жасалды. Міне, жіптің ұзын жағындағы екінші сақинаны аламыз да, бер жағындағы сақинамен біз екінші столбикті жасаймыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, осында екі столбик тоқыдық. Міне, схеманы көріп тұрсыздар ғой, міне. Енді біз X тоқимыз. X-іміз, міне, бізде жоғары жағы оң жаққа қарап тұр. Міне, жоғары жағы оң жаққа қарап тұр. Міне, төртінші тұрған сақинаны жоғары қарай жібереміз. Жоғарыдағы рабочий жібіміздің үшіншісіне осылай қосамыз. Ал мына жақтағы үшінші жіпті жоғарыдағы төртінші жіпке қосамыз. Сонда бізде осындай X шығады. Яғни жоғары жағында X-і оң жаққа қарап тұр. Ал енді келесісін қарайтын болсаңыз, оныкі сол жаққа қарап тұр. Видеода көрсетіліп тұр. Сізге түсінікті деп ойлаймын. Енді сол жаққа қарап тұр. Оның алдындағысы бізде оң жаққа қарап тұрған болатын. Енді қараңыздар осылай, жоғары қарай жібереміз, но сол жаққа қарай жібереміз. Осылай, біз столбик жасаймыз. Міне осылай, екінші X-ті тоқыдық. Қараңыздар, енді бізде, көрдіңіздер ма? Біз енді ромбикті шығарып жатырық, міне ромбиктің екі жағы басамасы шықты. Енді біз міне екі столбик жасап жатырық. Көрдіңіздер ғой, ешқандай қиындық жоқ, басындағыдай. Енді басындағы, дәл басындағыдай соңына дейін қайталайтын боламыз. Міне X-тің жоғары жағы оң жаққа қарап тұр. Осылай столбиктерді тоқимыз. Міне келесісі сол жаққа қарап тұрады, жоғарысындағысын. Міне, көрдіңіздер ғой, екі жаққа қарап тұр осылай. Мынау қараңыздар, екі столбик тұр ғой, ол дегеніміз, мына екі жағындағы екі столбик, мына біздің пледіміздің басы мен аяқ жағы тап солай біту керек. Ал қалғанның ортасы тұр ғой, екі X, екі жаңағы столбик, X, екі столбик тап солай жалғастыра бересіздер. Ал екі столбик ең соңғы жағы, енді басы мен аяғы тап солай бітуі керек. Міне видеода көрсетіліп тұрғандай екі X-ті жасайсыздар, сосын барып жаңағындай аяқ жағы екі столбикпен бітеді. Міне біз соңғы X-іміз жасап жатыр. Бірінші рядтағы осылай, осында X-терді жасау арқылы біз деген жаңағы біздің пледіміздің ромбикті осылай шығарамыз. Алпы түсініп алсаңыздар, ешқандай қиындығы жоқ. Мына схеманы сізге түсінікті деп ойлаймын.
Міне, қараңызда біздің бірінші рядымыз бітті. Міне, осындай болып шықты. Енді біз міне екінші рядты тоқимыз. Енді біз екінші рядты тоқимыз. Міне, жоғарғы жағына міне осылай сақиналарды қосып бір столбик жасаймыз. Енді біз X жасаймыз. X-тің жоғарғы жағы бізде солға қарайды. Міне, қараңыздар, төмен жинағанына, төмендегі X-ті қарасаңыздар, уже соны біз солға қарай жалғастыруымыз керек. Міне, қараңыздар, уже міне осылай жалғасып тұр. Міне, астыңғысы оңға қарайды. Жоғарыдағымен қосып, міне, X-ті жасаймыз міне. Бізде осында X шықты, сонда қараңыздар, төменгі жағындағы столбик пен жоғары жағындағы столбик қосылып, қазір біз узорды салып жатырық. Енді біз екі столбик жасаймыз. Екі сақиналарды қосып, бірде қалып. Енді қараңыздар, міне, оң жаққа қарап тұрған X-ті жасауымыз керек. Бұл жерде X-тің, X қылып тоқимыз, соның жоғарғы жағы оңға қарайды. Осы жаңағы стрелкілерді шатаспай тоқуларыңыз керек. Сол кезде ғана бізде узор шығады. Мына сіздерге берген схемада барлығы түсінікті болып көрініп тұр. Мына қай жерде оңға қарайды, қай жерде солға қарайды, сол жерді міне қара фломастермен анық қылып көрсетіп қойдым. Тап сол схемамен тоқсаңыздар, әдемі болып, бірдей болып шығады. Мына X-тердің жаңа оң жаққа қарайды, сол жаққа қарайды деп айтып отырмын ғой. Егер оларды шатастырып кетсеңіздер, бізде мынаға узорымыз шықпай қалады. Міне қараңыздар, осы жерде міне көрдіңіздер ғой, екеуі осылай X болып тұрады. А, бір-біріне тиіп тұрады. Екі X-іміз көрдіңіздер ғой. Бізде екінші узорда ортасында екі X тұр. Қыздар, сіздерге тағы да бір айтып кететін жайт, мен мына сіздерге схеманы бердім ғой. Бұл жерде қысқаша түрде сіздерге түсінікті қылып сызып қойғаным. А, мына мысалы мен 20 ряд тоқып жатырмын, 20 ряд ұзын қылып сіздерге көрсете алмаймын да, сол себепті мына басы жағы, міне қараңыздар, екінші рядта міне бастаған кезімізде бір столбик, сосын X тұр да, сосын екі столбик X, сосын тағы X, сосын екі столбик тұр. Бұл қараңыздар, екі столбик, екі X, екі столбик, бұл біздің орта жағы. Барлығы солай тоқылады. Ал мына ең басында тұр ғой, бір столбик пен X, сосын ең соңында X пен бір столбик тұр ғой. Бұл деген біздің осы пледіміздің аяқталатын жері. Мына алты ряд тұр ғой, алты рядтың бас жағы тап солай қайталанады деген сөз. Қалғаны узорды бірдей қылып тоқисыздар. Қазір мен соңында сіздерге тағы бір жаңағы схеманың суретін анық қылып қойып қоямын. Қай жері бас жағы, қай жерді қайталап тоқисыздар. Үлкен қылып жаңағы фломастермен сызып көрсетіп қоямын. Сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Бұл жерде ешқандай қиындығы жоқ. Қайталайтын нәрсе бұл бізде столбик пен X ғана. Міне көрсетіп жатырмын, көрдіңіздер ма? Міне осы жақтан мынау деген бас жағы, анау аяқ жағы ешқандай өзгеріссіз сол жері солай тоқылады. Ал қалған орта жағы жаңағы екі столбик X, X, екі столбик екінші рет тап солай тоқылады. Ал үшінші рядқа келген кезде X тұр ғой. Басшы қараңыздар, менің схемамда бас жағы не? Екі шетін қараңыз, бірдей болып тұр да. Соны сіздерге түсінікті болсын деп қайталап айтып жатқаным ғой міне. Енді мысалы қазір тоқымамызға қайтып келетін болсақ, міне бізде уже узор шығып жатыр. Қараңыздар, міне. Қазір үшінші рет уже бізде узордың ортасын тоқимыз. Центр. Ал төртінші ретке келген кезде біз уже жайлап узорымызды жауып бастаймыз, яғни ромбымызды жауып бастаймыз деген сөз. Міне енді мынаға келдік. Міне мен сіздерге айтып жатырмын, төрт пен X-ін төрт, бұл бізге қайталанатын нәрсе. Ал X бастапқы екі X не? Сол. Міне көрдіңіздер ғой, стрелка уже көрініп тұр сіздерге. Ешқандай схема қарамай тоқсаңыз да болады. Себебі мына қараңыз, мына біз X-ті, мына ромбикті шығаруымыз керек. Уже басын тоқыдыңыз ба? Уже қалған жер уже түсінікті да. Мына X-тің направлениесі бойынша жүре бересіз боласыздар. Міне енді төрт столбик тоқисыздар.
қайдалып. Бұл біздің ромбымыздың ортасы. Центрда бізде 4 столбик болады. Енді келесі, мысалы, 4-ші ретте біз соны кішірейтіп бастаймыз. Не, 4-сін 9 жатырмын. Жоғары жақтағы рабочий жіппен төмендегі жіптің екеуін қосып, не, біздің ромбиктің ортасы пайда болды. Мынау X осылай қараңыз. На бізде тоқмамызда қараңыздар. Затында X-ті қараңыз қай жаққа жіберіп жатыр. Осылай қыздар, қайталай бересіздер, главное осы X-тің направлениесін ұмытпауларыңыз керек. Жалпы, егер де сіз көп тоқмаған адам болсаңыз, түсінбейтін болсаңыз, ең алдымен видеоны қарап алуларыңыз керек, қалай тоқылғанын, тоқылып жатқанынды соңына дейін, содан кейін барып, екінші рет келгенде жіппен тоқыңыздар. Сол кезде сізге түсініктірек болады. Ал егер сіз тоқыма тоқып жүрген адам болсаңыз, жай ғана мына схеманы скринтап алып, видеоның бас жағын қарасаңыздар, уже аяқ жағын сіздерге түсінікті болады, жалпы тоқып жүрген адамға. Ал жаңадан тоққан адам үшін ең алдымен осылай видеоны басынан соңына дейін қарап, түсініп, солай содан кейін барып, осылай жіпті алып, видеоны қосып тұрып тоқсаңыздар болады. Қараңыздар, мен мына жерде 20 ряд тоқыдым ғой, 20 сақина алдым да, 20 сақина алдым. Енді мысалы сіз үлкейткіңіз келсе, 20-ға 6-ны қосасыз да. Сосын мысалы 26 болады, сосын 6-дан қосып, солай үлкейтесіздер. Сол кезде сізде мына тоққан кезде затыңыз точно шығады. Расчеттарыңызда. Мына ромбиктеріңіз барлығы бірдей болып шығады. Сосын айта келетін болсақ, не енді біз мысалы қазір 4-ші ретті тоқып жатырық, бұл 4-ші рет уже бұл бізде ромбикті мысалы жауып жатырық, мына ромбиктің дәл центріне узорын шығардық. Енді 4-ші ретті бір сақина тоқисыздар, и бізде ромбиктің жаңа барлығын солға қараттық қой, енді оңға қаратамыз. Екінші жағын солға қаратамыз. Міне, бірінші сақинаны кіргізіп, столбик жасадық, енді X-ті қараңыз, ромбиктің оң жағын шығарамыз да, стрелканы оңға қарай бұрамыз. Міне. Қараңыздар, уже бізде узорымыз шығып жатыр жайлап. Уже мына жерде, уже бізде новый ромбик шығарып жатырық та узорымызда. Міне, уже келесі ретті, екі столбик тоқып, міне, жылжытып жатырық та, көрдіңіздер ғой. Видеода барлығы түсінікті деп ойлаймын. Мен осы видеода мысалы мына жерде бір ромбиктің қалай тоқылуын сіздерге көрсетіп жатырмын. Сосын мен бұны сөгіп тастап, өзім 38 сақина алып, жаңағы өзімнің пледімді тоқыдым. Бұл тек сіздерге мысал үшін 20 рядты ғана тоқып көрсетіп жатырғаным. Мен сіздерге түсінікті деп ойлаймын, көп сөйлеп кеткен жоқпын деп ойлаймын, түсінікті айттым деп ойлаймын. Менің көп видеоларымда дауысым естілмейді дейді, мен ал өзім видеоны қарасам, маған дауыс анық естіліп тұрған сияқты болып көрінеді, бірақ көп комментария келді, жаңағы дауысыңыз естілмейді, қаттырақ сөйлеңіз деп. Берса, менің енді келесі видеомда осындай плетті көрсетемін, бірақ басқаша узорда көрсететін боламын. Сол кезде микрофонмен сөйлеп, сіздерге одан да қатты түсінікті болады деген үміттемін. Және де менің жаңағы түсіндірген кезде сіздерге кейбір тоқымада қолданылатын сөздерді дұрыс айтпайсың деп солай да айтып жатады. Енді бұл менің қателігім, мен көбінесе жаңағы орысша тоқып үйрендім. Сол кезде әртүрлі қолданады, тоқыма тоқушылар қазақша сөздерде ешкім қазақша баған дегендерді мен Google-ден қарап айтып жатқанымды
А былай мен тоқыма тоқып бастаған кезде YouTube-тағы орысша тоқымашылардан қарап үйрендім. Сол себепті менің қателігім түсінесіздер деп ойлаймын. Менің видеома лайк басып, комментария жазып, қолдайсыздар деген үміттемін. Бұйырса енді алдағы уақытта менде көптеген осы YouTube-қа видеолар шығатын болады. Жалпы мына видеода плеттің тоқылу жайтын айтып жатқан жоқпын сіздерге. Көрсетіп жатырмын да. Түсінікті деп ойлаймын. Соңына дейін түсіндірудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Себебі барлығы бір затпен қайталанады. Міне. Тек направлениелерін өзгертіп тұрасыздар. Мен уже 5-ші рядқа келген кезде уже міне 2 столбикті қойсыздар. Жоғарыдағы рабочий жіптен алып міне уже біз міне қараңыздар. Уже бізде ромбик жауып жатыр. Мына X-тегі жоғары жақтағы направлениені сонымен жалғастыра бересіздер. Көрдіңіздер ғой. Ешқандай қиындығы жоқ. Сізге түсінікті деген ойдамын. Қыздар, сіздерден кешірім сұраймын. Мына жерде менде 6-шы реттің қалай тоқылғаны, видеоға түспей алған екен. Бірақ міне схема бар, сіздерге түсінікті болады, тоқи аласыздар деп ойдамын. Ал міне 6-шы реттен кейінгісін уже біз 1-шы реттен бастап тоқып бастайсыздар. Тағы босына қайтадан 6-шы реттен кейін 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 деп тап солай қайталап тоқи бересіздер. Өкінші көрі менде 6-шы реттің қалай тоқылғаны видеоға түспей алған. Бірақ 6-шы ретті міне 3 сақина тоқисыздар. Сосын мына X-ті қараңыздар. Направлениесі бізде солға қарап тұр. Мына 6-шы ретті тоқыған кезде мына бәсе X жасаймын ғой. Бір қалай направлениесі қайға қарап тұр. Маңызды емес деген болмайды. 6-шы ретті X-тің направлениесі солға қарап тоқисыздар. Ал қалғаны уже 1, 2, 3, 4, 5, 6 қалай тоқыды. 6-шы реттен кейін осы 6 рет біткенше солай қайталана береді. Міне осындай қараңыздар өте әдем болып шықты. Міне қыздар, мен жаңа сізге айттым ғой, мен 38 рет тоқыдым деп. Міне осындай плет шықты. Міне коляскіде жатқан кезде үстіне жамылдырып қойға деп өзім арнайы балама тоқыдым. Қазір размерін асарасып кететін боламын. Міне енді қалай бітіретінін біз тоқитын көрсететін боламын сіздерге.
қараңыздар, жаңа соңғы рәтті мен тоқып тастадым. Енді міне қараңыздар, осында үлкен әдемі болып шықты. Еше жұп жұмсақ. Міне енді осылай жаңа біз басында қалай столбикті оқыдық, та осы бір-біріне кигізіп шығасыздар. Ешқандай қиындығы жоқ. Бұны тоқу барысында ешқандай жаңа сызбада ешқандай қиындық жоқ. Ең бастысы жаңағы столбиктерді кіргізген кезде шатасып кетпеуіңіз керек, және де тоқыған кезде біреу артында қалып қалмауы керек. Соған мән беріңіздер. Міне осылай до конца тоқисыздар. Сосын екеуінің де екі шетін қиып тастайсыздар. Сосын жаңа осындайға байлай қоясыздар. Болды. Осы екі шетін байлап, жіптің аржағын мынаяқта тігіп, кішкене тігіп жүрсеңіздер де болады өзіңіздер жіппен. Немесе аржағына қарай жіптің теріс жағы, пледіміз теріс жағы бар ғой, сол жерге кіргізіп жіберіп жүрсеңіздер де болады. Міне осындай өте әдемі плед шықты. Сізге де кеңес беремін тоқуға. Ал қыздар, сізге менің салған жаңа видеом ұнады деген ойдамын. Ұнаса мені қолдап, лайк басып, комментария жазып, достарыңызға бөлісіп, каналымды қолдауларыңыз сұраймын. Және де бұйырса, алдағы уақытта көптеген видеолар шығады. Рахмет!